Облыс бойынша 71 000 адам декларация тапсырған. Құжатты тапсыру мерсімі осы жылдың 16-42-гінде аяқталды. Ал кіріс шығыс шығындары туралы есеп бермеген азаматтарға хабарлама жіберілген, олар 30 жұмыс күн ішінде түсініктеме беру арқылы құқық бұзушылықты жою керек дейді мамандар. Сондай ақ салық кодексінің 118 бабы бойынша банктегі есеп шоттары бұғатталады. Айта кетейік, активтер мен міндеттемелер туралы 250 нысанды декларацияны жеке кәсіпкерлер, заңды тұлға басшылары, құрылтайшылар мен олардың жұбайлары тапсырды. Талап жұмысы және уақытша бизнес тоқтаған кәсіпкерлерге де қатысты. Келесі жылдан бастап кәмелет жасына толған барлық азамат 270 нысанды декларациядан тапсырады. Егер де хабарламалар орындалмаған жағдайда, әрине, бұл салық төлеушіге қатысты банктік есепшоттары бұғатталатын болады. Шығыс банктік шығыс операциялар бойынша бұғатталатын болады. Декларацияны салық төлеушінің кабинеті арқылы ұсынуға болады. Электронды үкімет порталы арқылы тапсыруға болады. Және мобильді қосымшалар, жаңа есалық азамат, егов мобайл, жаңа банк центр кредит, Каспи банк, және халық банк арқылы, қосымшалар арқылы, әрине, бұл декларацияны ұсынуға болады.